Адамның адамшылығы ақыл, ғылым, жақсата, жақсана, жақсы ұстаздан болады, дейді Олабай. Бесігінен ізгілікке, адамгершілікке, ерлік пен азаматтыққа тәрбиелеген бала қашанда қоғамның қозғаушы күші. Армысыз ардақты көрермен, эфирде ана мен бала және мен Қарақат. Бүгінгі бағдарламада «Ана жүрегі» сериалының бас кейіпкері Лейла Бекназар Ханингамен сұхбаттасамыз. Көркем сөз оқудан халықаралық және республикалық байқаулардың жеңімпазы Ақкүл Жарылқасын бізге қонаққа келеді. Психолог ата-аналармен эксперимент жүргізеді. Ана бір қолымен бесікті, екінші қолымен әлемді тербетет. Хабар телеарнасынан көрсетілген «Ана жүрегі» деп аталатын телехикаяға осы тақырып арқау болды. 12 сериядан тұратын әлеуметтік драма көрермен көңілінен шыққаны рас. Көріп отырып көзімізге жас алғанымызда рас. Бүгін осы сериалда ананың ролін сомдаған актриса, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері профессор Лейла Бекназар Ханинга бізге қонаққа келді. Қош келдіңіз, Лейла ханым. Қош көрдік. Бұл телесериалды тамашаладық, жүрегіміз тебіренді, көзімізге жас алдық, көрермендерінде көңілінен шықты. Жалпы, бұл сериалдың сізге бергені қалай қабылдадыңыз? Жалпы, актрисаның өзін Алматыдан, ана ролін, басты ролді сомдайтын актрисаның өзін Алматыдан таппай Астанадан таптық, деді режиссер. Яғни, көп іздеген. Көп іздеген шығар. Олар Гүлнұр Мамасарипова, продюсері сол фильмнің маған хабарласты. Ең алдымен, сіз бірінші оқып шығыңызшы сценарийді, деді. Бірден маған 6 сериясын жіберді. Бірден мен оқып шықтым, шын айтайын. Жасым тығылып қалды. Мен болып қалдым оқыған кезде. Сценарийді кішкене басқа шалау. Сонан кейін Гүлнұр Мамасарипова тағымен хабарласып, қалай келсесі бе. Мен айтым, кастингке келесіз бе, дедім. Бар алмайым, дедім. Сонан кейін мен айтым, бәрі бір сені алматылықтар түсіресіндер. Мен көріп, уақытым жоқ Алматыға кастингке баруға, дедім. Керек болса, өздерің келіңдер, дедім. Міне, Содан көп ұзамай режиссер жігіт Санжар Омаров деген. Сол жігітіміз келіп, екеуміз сұхбаттасып, көпке дейін әңгімелесіп, сонан кейін бір жеттен кейін ба, өздер хабарласып, апай, осындай күндер сөмкі басталады, сіз енді бізге Алматыға жол тартыңыз, деді, шын айтсы. Сол бардық, сөмкі басталып бітті. Жалпы осы сценарийді оқып шықтың деп отсыз, фильмнің сізге ұнаған тұсы. Сіздің жүрегіңізден бір ерекше тебіренткен орын тапқан түсі қайсы? Мен саған айтайын, Қарақат, әртіс үшін, шын айтса, біздің өзіміздің профессиямыз бәрі наблюдение дейді, бақылауды, бақылауға байланысты. Адамдарын жан жақты қандай, солар не істеп жүреді, қалай жүреді, қалай не қылады, сон бәрін бақылап жүреміз ғой. Шын айтса, мен мұндай жағдайларды аналардың жүрегі қалай ауырғанын талай рет өмірде көргенмін. Оны сезгенмін. Оны өзімді сол орынға қоюға тұрыстым. Енді ана үшін баладан айырылу, ол құдай басқа бермесін, ең жаман дүние сол шығар. Сонын мен өзімді сол адамның орнына қойдым. Енді құдай басқа бермесін, мен өзім үш балам бар. Құдай берген үш балам бар, екі қызым, ортаншысы ұлым. Егер де мен деген осы Райгүл Ахмет қызының орында болсам, не істер едім дегенде сөзден қалдым. Әрине, енді оның сөзден қалдым. Мен сол әйелдің орнына жалғыз басты, жалғыз өз 86 жылдан жолдасын жоғалтып алған, бірақты неде болса да осы баланы дүниеге әкеліп, осы балаға оқытып, оны адам қылып шығару бұл әйелдің міндеті болды.
сол алдына қойған мақсаты болды. Жолдасын болмаса да осы балам соның аяғын, нау, ізін басып қалсын, адам болсын, азамат болсын, деген бүкіл махаббатын ана баласына, баласына берген. Бірақ та аналық қызғаныш райкүнде болды. Болды, әрине. Yeah. Себебі әрбір ана өз баласын шын айтса, біреуге берерде, біреуді аларды қызғанады ғой. Тіпті сериалда сіз жартаңдауды да өзіңіз кірістіңіз. Ал енді ұлым бар деп отырсыз, Құдайға шүкір. Шынай өмірге ауысайықшы кішкене. Жартаңдауда ұлыңыздың болашақ жартаңдауда сіз араласар ма едіңіз? Араластым. Менің қазір ұлым үйленген, Анар деген келінім бар. Ананы фильмде де келінің аты Анар. Сонан сериалды көріп жүрген, көріп отырған кезде менің немерелерім аналарын айтады екен. Апа, неге сен Анар, Анар деп шақыра береді деп айтады дейді. Анда да келін ғой. Ұлым 22 жасында үйленді. Университет бітіргенде мен қарсы болдым. Аяғыңа тұрып алмайсың ба? Бірінші карьера жаса, кішкене өмірді көр, өмірді сезін, өмірді біл. Неше түрде өмірдің қиыншылықтары болады, жақсы жағы да болады. Әлі жассың, жігітсің, кішкене алдыңа, солыңа қарап, кішкене өмірді білсеш деп кішкене қарсы болғаным рас. Бірақ қазір өте ырзамын. Келінім керемет. Келінім қызымдай. Егер менің ұлым сол қызды ұнатып, сол қызды сүйіп отырса, мен қалай ол келіншек көрем? Екі керемет-керемет немере сыйлады маған. Бейбарс, Айсұлтан деген. Ой, тамаша. Құдаларым да керемет адамдар. Яғни, сіз ана ретінде, актриса емес, ана ретінде осы өздерінің ұлдарына болашақ жар таңдауда ананың кеңесіне жүгінуге кеңес бересіз. Ананың араласқаны дұрыс деп ойлайсыз? Әлде махаббат өздері шешсін, мен қандай шешім болса да соны құптайым дейсіз. Бұрынғы заманда қазақтар, иә, шын айтса, ұл мен қызды бірінші құдаларын біліп алатын, қандай жерден шыққанын біліп алатын, тәрбиесі қалай, тектілігі қандай, бәрін біліп алып, сонан кейін барып құда түсіп, шын айтса, әрбір ұл бала, қыз бала бәрібір анасына ұқсаған келіншек таңдайды, ал қыз бала өзің әкесіне ұқсаған адамға тұрмысқа шығады. Шешесін қарап, қызын ал, қайненің топырағынан деген әңгіме осыдан. Сол сияқты қыздарыңызға да жар таңдауда кеңес бересіз, иә? Әрине, әрине. Себебі, білесіз бе, біз қазақпыз ғой. Иә. Біздің өзіміз жеті атада қыз алыспайды бізде, білесіңдер, иә? Қазір деген, бізде айтады ғой, ой, руынғым, ой, сон қайтесің, трайбализм деп бәрі айтып отыр. Білу керек. Себебі біздің қанымыз таза болу үшін, генамыз таза болу үшін, болашақта енді қазір деген туған туыстар үш атадан кейін, төрт атадан кейін өзі білмей жатады ғой бір-бірін, танымай кетіп жатыр. Сондықтан да мен ойлайым, жет атасын білген дұрыс. Қайдан біледі, өзің қарындасына кездесіп қалса, төрт атадан кейін, ол сұмдық дүние ғой. Онда уже гена бәрі құрит деген сөз. Дұрыс, дұрыс. Мен де сізбен толық келсем. Енді біз сериалды айтып жатып, жеке өмірге де ойысып жатыр. Олай болса, құрметті көрермен, экранға назар аударып, сериалдан бір үзік тамашалап алсақ. Арман, толығымен есін жинамай, мен ешкімге еш нәрсе айта алмаймын. Ал енді кешіріңіз, маған кету керек. Рагүл Ахмет қызы, балаңыздың алда не күтіп тұрғанын өзіңіз де білесіз. Менің ұлым. Сіздің ұлыңыз менің күйімді өлтірді. Мына балалар жетім қалды. Неге маған айтпады? Мені жау көргенің бе құлыным? Саған менен басқа жақын адам жоқ қой құлыным.
осындай картиналарды қарап отырып, жалпы қаншалықты сізге қиынға түсті? Қазірдің өзінде жүрегім қобалшып кетті шын айтса. Білесің бе, қарақыт, маған қазір инстаграмда көп қыздар, әйел адамдар хат жолдайды. Ризашылығын білдіріп атыр. Фильмді көріп біткеннен кейін ақырын ғана барып анамызды құшақтаймыз. Сіздің өміріңіз менің өміріме ұқсас. Мен де сөйтіп баламды жоғалтқан едім деп. Мені Лейла Ақназар қыз деп ойламайды. Мен әлі күнге дейін көрермен Райгүл Ахмет қыз деп ойлап жүр. Ал сізге не берді осы сериал? Қалай ойлайсыз? Бұл менің жұмысым. Мен осы сахнада жүргелі Дулат Исабековтың «Алтын тордағы тотты» деген пьесасында ойнағам. Бүкіл актриса деп атталады, бірақ Дулат ағаның өзі кішкене маған ұқсас етіп, кішкене редактировать етіп, дұрыстап пьесасын қайтып өңдеген болатын. Сонда бүкіл актрисалар мен прототипін ойнаған. Сол кезде де мен ұлымды жоғалтқам. Спектакльде. Мен жаңа айттым, бізде наблюдение дейді, бақылау. Себебі мен ондай аналарды өмірде көп кездескем. Әрбір ананың мінезі әр түрлі ғой. Біреу шыңғырып тұрып жылайды, біреу өзінде ұстайды. Енді неше түрлі психологияға, адамның психологиясына байланысты ғой. Сондықтан да мен анау спектакльде жалғыз ұлым үшін мен өзімді пида қылам. Өнердің жолында, е? Амында бұл өмірде болынған дүние біздің бір актриса жалғыз ұлын жоғалтқан болатын кезінде. Сол есіме түсіп, содан мен көп дүниені алдым. Сонда оның қалай қиналғанын адам жылай алмай қалады кейбірде. Сөйлей алмай қалады, дауысынан айырылып қалады. Сосын маған режиссердің алдыма қойған мақсаты да талабы да сөйлемеңіз, ішіңізге салыңыз. Белімді көтер алмай қалдыған жағдайларды болды. Шындығында. Шындығында. Енді әбден адам берілген кезде. Енді біздің кәсіби... Жүректен өзіңіз өткізіп барып, сол кезде жүректен өзіп болмайды. Әрине, әрине, онсыз болмайды. Себебі менің әртіс адамның бақытын айтайын ба? Мысалы, адам бірақ ретті өмір сүреді ғой. Ал біз бір өмірді, бір неше өмірді адамның өмір сүре аламыз. Тағдырын көрсете аламыз. Әрине, менің әрбір кішкентай ғана жүрегімнің бір кішкене болса да жарығы сол мұнда қалады. Керемет ойнап шыққан, сен сөз жоқ, тіпті үйдегі кішкентай ұлдарымның өзі әлім кешкейін әсерленіп жүр. 9-7 жастағы анауапа ғой деп әр көрген сайын бірде бір мен телесериалды осылай қадалып көрген бала балаларымнан ондай байқамап едім. Ол да болса сіздің үлкен аналық жүрегіңіз, профессионалдық жоғары деңгейдегі ойыныңыз. Сондықтан да бүкіл көрермендердің атынан, біздің бағдарламаның атынан ризашылығымызды білдіреміз. Және енді шынайы өмірге ойсақ, 3 бірдей балаңыздың анасысыз. Жалпы сіздің бала тәрбиесіндегі ұстанымыңыз қандай? Менің балаларым есейіп кетті. Үлкен қызым қазір 36, 37-ге келеді. Ортан шулым 27-28-ге таяп қалды. Кішкентайым 17-де. Әрі қайсың ортасы 10-10 жыл. Құдай берген балалары деймін. Мен балаларым біреуде өнер жолын қуған жоқ. Өнер жолының қиын екенін олар өздерін көздерімен көрді. Ол сіздің айтуыңыз бойынша ма, керек жоқ деп, әлде өздерінің жүрек қалауы жоқ па? Өздері, егер де менің өнерді қуам, анашым деп айтса, мен оған ешқашан қарсы болмасым. Мен өзім қазір Шабыт университетінде кезінде өзім сол кафедран ашқанмын. Актер өнер және режиссура деген. Қаншама балалар мен қыздар тәрбиелеп, мен өнерге, театр өнеріне, киноға, телевидениеге мен шәкірттерім әнжағын жаққа қазір ұшып-ұшып кеткен. Әлде қазір оқытып атырым қазір. Өзіме жақсы болатын еді ғой, егер мен баламды өз қолымнан тәрбиелеп өнерге жіберсем. Бірақ біреуде оны қалаған жоқ. Шын айтса, олар біледі, олар көрді.
өнер жол қиын екен. Менің қалай рөлге дайындалғанын көрді. Түнімен ұйқы жоқ. Біреулер ойлайын шығар оңай деп. Сонан кейін мен ұстазыма өте ырзамын. Мен Хадиша Бөкеевадан бітірдім де, сосын Дәмеш Рахманқұлынадан бітірдім Арынғазиева. Ол кісі қазір Мәскеуде сабақ береді әлі күнге дейін. Сол кісі маған айтқан: Лейла, егер сен шынымен де суреткер әртіс болғың келсе, сен нау быт дейді ғой, бәрін бірге алып жүруің керек деді. Бірақ соған беріліп кетпе деді. Соны істеп жүріп, тамағын істеп жүріп, кірін жуып жүріп, балаларды бағып жүріп, ана өзіңнің рөліңді ол ертең маған керек қой, осының бәрі деп зерттеп жүр деп айтатын. Оның бәріне егер де қатты көңіл бөлсең, онда әртіс бола алмайсың, онда сен суреткер бола алмайсың деп айтатын маған. Солай мені үйретті. Қазір мен шәкірттеріме де солай үйретемін. Одан егер мен проблема жасасам, онда бітті деген сөз. Яғни керемет өнер жұлдызы бола тұрып, үйде де, түзде де, бала тәрбиесіне барлығына үлгеруге болады деп айтамыз. Әрине болады, әрине болады, әрине болады. Бәрекелді. Алғысымыз шексіз. Алтын уақытыңызды бөліп бағдарламаға келіп, сұхбат бергеніңіз үшін рахметімізді айтамыз. Ана мен бала бағдарламасы, бұл жерде бала тәрбиесі, әрбір ананың өзінің бір түйген, көрген ақылымен, кеңесімен бөлісет біздің көрермендермен. Олай болса, ойымызды бір түйіндесек. Аналарға бізді тамашалап отырған қандай кеңес бересіз? Бәріміздің анамыз бар. Менің анам қазір 94-те. Аман есен болса екен, денсаулығы болса екен, қасымда жүре берсе екен деп мен армандайым, тілейім. Бірақ бұл фәни жалғанда бәріміз қонақпыз, қанша айтқан менде. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді ғой. Сондықтан да аналарымыз аман болсын. Қыз бала болғаннан кейін бәріміз ана болып, ол біздің пешенемізге жазылған. Егер де ана мен бала бақытты болса, сүйіспеншілікке батып, балқып отырса, онда еліміз аман болады деген сөз. Онда қазақтың балалары мен ұл қыздары үлкен ер азамат, елін сүйер, туған жерін қорғайтын, туған елін паш ететін азаматтар болады деп ойлаймын. Аналарымыз сыйлайық, аналарымыз сақтайық, аналарымыздың жүрегін ауыртпауға тырысайық. Ой, бәрекелді. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деп осындай тамаша нұрланып тұр әшейін. Жүзіңізден нұр шуағы төгіліп тұр. Осылай жайнап, жарқырап, амандықта болыңыз. Бала шағаңыздың қызығын, бақытын көріңіз. Рахмет. Әмин. Әлде айтады ғой, бергенінен берерім көп деп, әлі де алда үлкен-үлкен арман мақсаттарға қол жеткізе беріңіз. Рахметімізді білдіреміз. Рахмет. Көп-көп рахмет. Ары қарай бағдарламамызды жалғастырайық. Психологтар баланы күніне кем дегенде 14 рет құшақтап, жылы сөздерді жиі айту керек дейді. Ал біз күнделікті күйбең тіршілікпен жүріп, балаға жеткілікті деңгейде көңіл бөлеміз бе? Қандай жылы сөз айтамыз? Бұл сұрақтардың жауабын келесі эксперимент арқылы анықтайтын боламыз. Менің мамам еркелетеді. Ботам дейді, шақтайды, ешкейді. Шашынам шипай. Менің мамам батылым, алтыным деп еркелетеді. Менің бабам мені еркелетеді. Жаным, күнім, чемпионым деп, жүгітім деп, шақтап, бетіне сүйеп, көтереді, аспанға лақтырады. Мен мама, ана құттықтап еркелетеді, құсақтап еркелетеді, бетіне шиіп еркелетеді. Менің атым Айтолқын. Мені мамам, папам еркелетеді. Толқын, Айтолқын, Ай. Менің папа еркелетеді. Менің папа мәнім сол, айым сол, ботақаным. Әкем мен, анам мені құшағым, бабаным деп еркелетеді. Мен еркелеткен жақсы көрім. Ал Айгүл ханым сонымен
ата-аналар қасыңызда тұр. Көбіне ата-ана баласын таңнан кешке дейін жұмыста болғандықтан көбіне бір-біріне жылулық сезімін көрсетпей жатады. Сондықтан біздің балаларымызды жаңа қатыгез болмау үшін, балаларымызға мейірімділік пайда болу үшін, сезім пайда болу үшін біз балаларымызға көбіне күніне жоқ дегенде 10-15 рет біз баламызды құшақтап, иіскеп, біз баламызға жылы сөз айтып отыруымыз керек. Ал ата-аналар, аналар, қалай сіздер осы психолог маманның пікірімен келісесіздер ме? Жалпы үйдегі балапандарыңызды, шындықтарыңызды айтыңыздаршы. Күніне жақсы көретіндеріңізді неше рет құшақтап, қанша рет жылы сөз айтасыздар? 5-6 рет. 5-6 рет жақсы. Біз енді балабақшадан қалай келеді, соншалықты көп көңіл бөлуге тырысамын. Жақсы. Өзіміз кешке дейін жұмыста болғандықтан енді білмеймін, кешкісін санап үлгермейміз. Келеміз, келгеннен құшағымызға ала бастаймыз, содан жатар жатқанша құшағымызда болады ғой. А енді санап үлгермедім. Күніне сол 5-6 мәртеден еркелетіп отырамыз. Мен өзім декреттегі ана болғаннан кейін үш баламды да қойныма алып отырам. Еркелетем барынша. Жақсы. Я, Айгүл ханым. Және біз осы қолымыздағы жаңа текше гүлді алып, қазы гүлге біз ортасына балаларымыздың есімін жазамыз. Балаларымыздың есімін жазы, сол сіздер жаңа айтып отырсыздар, күнделікті қанша жылы сөз айтасыңдар бір күнде. 5-6 рет. Негіздер психологтардың мамандары біз 10-15 рет деп айтамыз балаларымызға. Өйткені жаңағы ата-ананың балаға деген қарым-қатынасының күшейеді. Бұл кезде ұлғаяды, жылулық сезімі пайда болады. Жақсы. Сондықтан енді сіздер қолдарыңызға жаңағы қаламдарыңызды алып, күнделікті өмірде қандай жылы сөздер айтасыздар балаларыңызға? Және ол өте шынайы болу керек, құрметті аналар. Өте шынайы болу керек, өте және де, мына жерде мінекей камералар түсіріп тұр, бір-біріміздің сөзімізді қайталап көшіру деген болмайды, тек мінекей алдарыңызға берген тапсырманы мұқият өздеріңіздің балаларыңызды елестетіп отырып, сол жақсы көрген, еркелеткен сөздеріңізді жазып шығасыздар. Олай болса, уақыт кетті. Ал бастаймыз. 1 минут уақыт. Мен де экспериментке атсалыссам бола ма екен деп тұрмын. Дина деген, мен ойлайым, күнделікті өмірде өзінің жаңа қызына қолданатын нәрселер көп. Тездетеміз, бәріміз бітіп бара жатыр қазір. Так, сезім, сезімде өзінің шынайы, күнделікті өзінің жаңа қызына деген жылы сөзін жаңағы толықтай жазып атыр деп сенемін. Мен болдым. Болды, уақыт бітті қыздар. Рахмет. Сонымен, ал. Өзіңізден бастасақ, есіміңіз кім? Есіміңіз? Есімім Нағима. Нағима. Менің қызым Сезім. Кешіріңіз, Нағиманың мінекей толтырылған сөздеріне енді құлақ асайық. Ботам, құшақаным, құлыным, күнім, айым, жұлдызым, жаным, алтыным, құлыншағым, сезіком, қара қызым. Жаман емес, жақсы, бәрекелді. Айгүл ханым, қанша пайыз толтырылды? Толықтай толтырылған жоқ, өйткені әлі де сезімге деген... Сәл жартысынан көбі қалған екен. Сіздің сезімге деген жаңағы қарым-қатынасыңыз әлі де толықтыру керек. Жақсы, мен өзіңізге сұрақ қойғым келіп тұр. Мына жерде енді біз пайызға бөлген кезде бір 40% дейікші. 40% болады. Не себептен деп ойлайсыз? Сіз жазып үлгер алмай қалдыңыз ба, әлде шын мәнде? Жазып үлгер алмай қалдым, есіме түсе қалды. Өле қобал жобасым болды ма? Негіз көп еркелетем. Иә, күнделікті осы сөздерді сіз жиі айтқан болсаңыз, мүмкін автомат түрде жазатын болатын едіңіз деп ойлаймын. Жақсы, келесі. Менің есімім Майдана, қызымның аты Дина.
Мен оны күнделікті еркелетемін. Ботам, қолыным, алтыным, күнім, балапаным, ханшайымым, ақылдым, өмірім, жүрегім, кішкентайым, жұлдызым, аққуым, балапаным, өмірімнің мәні, тәттім, айым. Динаныкі 50%-ға өткен. Динаға деген сіздің махаббатыңыз, күнделікті қолданатын нәрсеңіз, өзіңіздің жүрегіңізден сондай шынайы жаңағы балаға деген сезіміңізді шынымен бүгін сіз күшті ояттыңыз. Сізге көп рахмет. Енді Ақтілек, иә? Ақтілектің, мен ойлаймын, ақтілектікі 90% деп айта аламын. Ол жерде ойлар қайталанбай ма екен деп тұрмын мен. Әрине қайталанып жатыр. Бірақ жүрегінен шыққан өзінің ана ретінде баласына деген махаббатына көрсетсек, иә? Міне, ақтілектің 90% 90% деп қабылдайық. Өзіңіздікі? Дастан, ұлыңыз сіздің дастандыкі 100% деп айта аламын. Өйткені толықтай өзі анасы баласына деген өте ерекше сізде. Өйткені ешкімдікі қайталанбайтын екен сіздікі. Менің үш ұлым бар. Дастан, Айбат, Әмір деген. Күнделікті еркелетем оларды. Дара балам, дана балам, құлыншағым, қара балам, жаным, жүрегім, махаббатым, тентегім, кішкентайым, ботам, бөпем, білімдім, асылым, айым. Айта берсем көп. Енді кейде ұрсып та алам, еркелетіп те алам. Енді Қарақат ханым, сіз ой, біздікі 100 ғой, 100. Иә. Көруге бола ма сіздікін Қарақат ханым? Сіз мен кеш қосылдым. Мен сіздермен бірге бастаған жоқпын. Мен кеш бастағым. Бірақ Қарақат ханымды бұл жерде есімін жазуға ұмытып кетіпсіз сіз. Есімін үйткені 5 баланы жазып атқанда ол 1 минут кетіп қалады, сондықтан мен тез. Өте шынымен сізде 100% Қарақат. Мен ойлаймын, сіз күнделікті үйде қолданады деп ойлаймын. Өте бұл жерде сіздің балаға деген махаббатыңыз. Міне, бүгін сіз өзіңіздің еркелеу арқылы қарым-қатынасыңызды, бір-біріңе деген сезім, балаға деген үйден жұмыстан шыққанда, асық барғандағы өзіңіздің сағынышыңызды білдірдіңіз. Және білесіз, Айгүл ханым, мен бұны жай сөзбен айтпай, мен әндетемін ғой. Менің ең қызығы, өнердегі көптеген достарымыз білет, менің әрбір балама өзімнің арнайтын әнім болады. Ол әуенді өзім шығарамын, және де ол енді әуен дегенге бір керемет ән деп елестетпеңіздер. Бірақ әр баламның табиғатына байланысты бір шығатта жүрегімнен жарып сондай. Білмеймін, осы кішкентай қызымыз қазір тәтті сондай. Енді оны аты Аяла, бірақ та біз Лёка деп айтамыз. Жаңағыдай, иә, бауырсағым, тәттіағым, мәппағым, балапаным, салпиғаным, балпиғаным, нұршуағым, айым, күнім, бағым, таңым, нұрым, айпатшам, өмірім, құлыным, ақ көкем, жүрегім, тілегім, қуатым, қуанышым, әнім, сәнім, бағым, таңым, нұрым деп кете береді ғой енді біздер. Қарақат ханым, сіздер күніне қанша рет балаңызды құшақтайсыз? Ой, мен қатты жақсы көремін. Өйткені менің әкесіне тартқан ұлдарым, анау кішкентай қыз келгелі, ханшайым келгелі, шын айту керек, барлық ниетіміз, ықыласымыз кішкентайға ауып кеткеннен кейін, ана 4 жасар ұлымыз, сен мені жақсы көрмедің деп, осылай өзі мені ешкім бұл үйде жақсы көрмейді деп, махаббатты өзі тіленіп қасымызға тұрып, өстіп бұрты үйіп алатын әдеттер бар. Қолдарын осылай ұстап тұрып алады. Сол кезде деген жаңбырша жауады. Жоқ, сен менің бөпемсің, сен менің нұрымсың деп. Мен ойлаймын, ол әрбір қазақтың отбасында кете өсіп келе жатқан балалардың арасында ондай қызғаныш ол да болса табиғаттың заңы. Сондықтан да, иә, біз тіпті әкесі екеуміз былай ымдаймыз. Ана балаға қатты ауып баратқан кезде әкесі маған көзбен ымдайды, қарап тұр, қарап тұр дегендей. Сол кезде, менің жаным мұны екен ғой деп бірден назарды аударып жататын жағдайлар көп болады. Тіпті есейіп кеткен балалардың өзі 7-дегі, 9-дағы бір қарасаң кәдімгідей үлкен ересек бала деп қарауға болады. Олардың өзіне кәдімгідей көңілің жетпей қалған кезде өзінен өзі тығылып жылағысы келеді, қолындағы затын лақтырып ашу шақырған кезде біз бірден түсінеміз, так балаға көңіл жетпей қалды. Ол кезде бәрін ұмытып сол баланың күйін күйттеп кетесің. Сондықтан да енді көп балалы отбасы тәрбиелеп жатқан ата-аналар менің айтып отқан әңгімем жақсы түсінеді. Сондықтан да аналар, сіздерге өсіріп отқан ұл қыздарыңыз аман болсын, қызығын, қуанышын көріңіздер, үміттеріңіз ақтала берсін. Айгүл ханым, сізге де ризашылығымызды білдіреміз. Жақсы тәжірибе болды. Көп осы тәжірибе арқылы біраз аналарға ой салдыңыз деп ойлаймын. Үйде осы тәжірибелердің түр-түрін жасап балаларыңызбен жұмыс жасайсыздар ғой, аналар. Уәде бересіздер ғой. Жақсы. Әкелер де атсалысу керек міндетті де бұл ойынға. Көп-көп рахмет. Көп-көп рахмет. Ары қарай бағдарламамызды жалғастырайық.
ғалымдардың пайымдауынша банан, ірімшік, сүзбе, сүт, қоңыр шоколад, түйе тауықтың еті адамның көңілін көтереді екен. Адамның көңіл күйіне С, Б дәрумендері мен бета-кератині мол тағамдарда жақсы әсер етеді. Ал бұлар цитрустық жемістерде, мүкжидекте, кивиде, қара-қарақатта, лобияда, көк бұршақта, сәбізде, тәтті бұрышта, жұмыртқада, бауырда көп болады. Сондай-ақ күнделікті асқа жаңа көкөністі араластырып отыру адам ағзасының жақсы күйде болуына көмектеседі. Халық арасында жүргізілген әлеуметтік сауал қазақстандықтардың бір жылда 5 кітап оқитынын анықтаған. Отандастарымыздың тек 16% белсенді түрде кітап сатып алады. Әлемде ең көп кітап оқитын елдердің үштігіне Қытай, Ресей, Испания кіреді. Адамдар бір аптада теледидар қарауға 16 сағат, радио тыңдауға 8, кітап пен баспасөзге 6,5 компьютер мен интернетте 9 сағат жұмсайды екен. Сондай-ақ әлемде ер адамдарға қарағанда әйелдер кітапты көп оқитыны анықталған. Мамандардың есептеуі бойынша қазір жер шарында 1 миллиардтан астам солақайлар өмір сүреді. Соңғы бір ғасырда олардың саны 2 есеге өскен. Мұндай адамдар жер бетіндегі адамдардың 10% құрайды екен. Ғалымдар солақайлықтың әртүрлі себебін анықтаған. Соның ішінде ақиқатқа жаңасатыны 2 пікір. Біріншісі тұқым қуалаушылық, екіншісі патологиялық себептер. Нақты айтар болсақ, ананың босануы кезінде немесе сәби іште жатқан кезде әртүрлі жарақат алуы ықтимал. Көптеген зерттеулердің нәтижесі бойынша адамдардың солақай болып туылуы олардың психологиялық ерекшеліктері мен артықшылықтарын білдіретін көрінеді. Баланың бұл ерекшелігін өзгертуге ұмтылу олардың психикасына айтарлықтай салмақ түсіреді. Менің ғұмырымда менің саналы азамат болып қалыптасуыма аналарымның сіңірген еңбектері көп. Мен аналарым деп көпше түрде атап отырмын. Оның өзіндік себебі де бар. Дүнияда күнде, айда жалғыз болса, ана да жалғыз. Бірақ мен екі ананың ортасында телескен ерке тота едім. Мен Мәрем шешемді мама, Алақыр шанамды жеңеше дейтінмін. Мен екі анамды не алалап, не бөлектеп көргенім жоқ. Қайта бар билікті Мәрем шешеме беріп қоятынмын. Аллах кіршанам болса, маған жеңгем сияқты еді. Тіпті мені өз баласында емірені бескеуге де батылы жетпейтін. Себебі Мәрем мені бауырына басқан ғой. Екі анам бір шаңырақтың асында қанша жыл бірге тұрса да, ешқашан ашуланып, не көңілдерін қалдыратын бейпіл сөздерді айтуды білмейтін. Қайта бірін-бірі қас қабағынан танып, тіпті аттарында таспай, бірін-бірі биязы ғана келіншегау деп өзді өздерін шақырсатын. Тіпті егде тартқан кезде де бұлардың бірін-бірі келіншек деп шақыратын несі деп таңданатыны. Осы таңданысымды әжемен сұрағанымда әжем маған, ботомау, олар бірін-бірі жап-жас келіншек боп түскеннен біледі. Ол жақсы, татулықтың нышаны ғой деп түсіндіретін еді. Алматыға көшіп келген соң көп ұзамай 4 бөлмелі үй алдым. Бір бөлмемді екі анама еншілеп бердім. Қайда барсам да, не алсам да екеуіне бір-бірдей, егіздің кемінде егіп алатын едім. Мәрем шешем адал болатын. Көре алмаушылық, қызғаншақ, біреуді өсектеу сияқты қасиеттерді ұнатпайтын. Айтпақшы, бір қызығы, анам маған аяғы ауыр болған кезде Мәрем шешем маған қыз туып берсең болғаны дейтін. Сол кісінің тілеуіне орай, мен дүниеге келіппін. Ол мені еркелетіп сары қызым дейтін. Жұрт туған баласынан да мұндай жақсылық көрмейді. Өзім тумасам да, туған баламнан артық мәпеледім деп отырады. Бүгінде баласын туа салып тастап кететін тасымшек аналар. Ата-анасын қарттар үйіне апарып тастайтын таш жүрек балалардың қылығын естігенде жігерім құм болады. Рас, тіршіліктің тұтқасы әйел. Бұл өмірде бүкіл ғаламда қай ұлт нәсілде болсын. Ана, әйелден артық бақытты кім бар? Тиімінде өзіме өзім жо-жоқ. Бұл өмірде дүниеге ұрпақ әкелетін анадан артық бақытты ешкім жоқ деп жауап берем.
Біздің студиямыз бүгін осындай жүлдеге толы. Өйткені ана мен бала бағдарламасында көркем сөз оқудан халықаралық және республикалық байқаулардың жеңімпазы Ақкүл Жарылқасын анасы Нұржамал Сағырова мен бірге қонақта. Хош келдіңіздер. Сәлеметсіз. Иә. Ақгүл деген есім қандай ерекше. Қызыңыздың өнердегі жолы да ерекше. Жалпы осы өлең оқу, поэзия, әдебиет, осыған қызығушылығы қай жастан бастап білінді және оған кім ықпал болды? Ақгүл кішкентай кезінен тілі шықпаған уақытында көп көңіл бөлмейтінмін, бірақ үнемі үйдегі кітаптарды, соның ішінде Қобыланды батыр, Қозы көрпеш, Баян сұлу, Қыз Жібек сияқты иллюстрациясы қызықтырды ма, сол кітаптарды оқып беруін өтінетін маған үнемі. Соны парақтап ашып, кез келген жерінен алып оқып берем, бірақ ойлаймын, оқимын да, өзінің менің қабылдауымның түріне қарап қоямын, түсінемін екен оқығанды, бұл ертек емес деп. Қанша жасында? Тілі күрделі деп, бір 5-6 жасында болу керек. Жоқ, кәдімгідей жаңағы жырды тыңдайды. Онан кейін маған тіпті сұрақ қоятын кездері болды. Сол жерді көретіндей, сол жерге баратындай бір ынтасы бар сияқты ол көрінетін. Дегенмен әйтеуір баланың өтініші ғой деп, сондай бір кітаптарды оқып беріп, көңіл аудармай жүргенмін. Ең бір қызығушылығы, ойлаймын, Қуанышбаев драма театрының Мұқағали поэтикалық драмасы келді. Өзінің әдеті, көшеде жүргенде афишаны жібермейді. Қай жерде, қандай қойылым болып жатыр, концерттер өтіп жатыр, кім келді, соған үнемі көңіл бөлетін өзі. Сол өтінішімен сол қойылымға билет алдық. Дегенмен де ойымда кішкентай ғой, сол спектакльді түсіне қоясын ба деген ойым бар. Алып бардым қойылымға. Әсері? Қанашалап, шыққаннан кейін ерекше әсерде болдым. Ақайға Мұқағали Мақатаевтың өлеңдеріне ғашық болдым. Әсіресе ол ақынның қайыңмен сырласқаны, табиғатпен сырласқаны мені ерекше баурап алды. Өлең жолдарымен айтып өтсем, жапырақ жүрек жас қайың, жанымды айыр бастайын. Сен адам бола бастасаң, мен қайын бола бастайын дейді. Сен дағы жерден нәр алдың, мен дағы жерден нәр алдым. Біреуден сен де жар алдың, біреуден мен де жар алдым. Айырмашылығым адаммын. Сен мендегі бары бір жүрек беріпті саған мың жүрек. Сондықтан ұзақ жасайсың. Құрдасы келер заманның дейді. Сол кездегі ақынның шарасыз кезі барлық өкінішін, барлық мұңын сол табиғатқа айтып. Қайыңнан көмек сұрады деді оймаған. Сол қойылымды тұрып-тұрып тыңдады. Тұрып қатарда жүр. Ана өлең бірінен соң бірі ақынның өлең оқылған уақытта сахнада маза болған жоқ. Бір түрлі маған бір күбірлейтін сияқты әсер етті. Дегенмен баланың енді қаншалықты тыңдап көріп отырған дүниесін қабылдауына маған да сыртынан қарап отырғанда қызық болған. Сол кездегі билеті міне бізде әлі сақтаулы. Үнемі өзімізде. Ақгүл неше деді? Ол кезде 11-ші жыл, Ақгүл өзі 2003-ші жылы. Және де осын сақтап жүрген сіздер қандай ұқтылықты мен байқап тұрып, тиянақтылық сондай. Бұны сіз сақтап жүрсіз бе, Ақгүл өзің сақтап жүрсіз бе? Саған әсерленгені соншалықты тіпті мынау билетінің өзі ыстық, иә? Ерекше әсерге бөледі. Ғажап, енді әдетте ата-аналары ықпал болып, театрға балаларын ертіп апарып, мынандай қойылым болайын деп жатыр екен, мынандай жақсы дүниені жүрші балам деп, енді әр ата-ана өзінің баласын болса екен, көрсе екен деп жетектесе, бұл жерде керісінше болып тұр. Ақгүл өзі сондай байқап, өзі тіпті сіз... Маза бермейтін. Сонда бұны қалай деп түсінеміз? Бұл керемет. Мен бұған көңіл ерекше бала, қабілеті сондай ерекше деп мен мүлдем мән берген жоқпын. Мен бұған қалыпты бір жағдай сияқты баланың бір өтінші ретінде қабылдап жүрдім. Бірақ сол Мұқағали қойылымынан кейін бұл менен сол ақынның өлеңдерін тауып беруді сұрады. Сонан басталды. Отан туралы енді жеңілдеу деген сияқты өлеңдерін қабылдауына деп сол өлеңдерін тауып беріп өзіне бергенінде оңай жаттайтын өлеңді. Оқыған кезімде сосын байқайым,
жаттап оқымайды, жүрекке салады да, соны қайталап образға кіріп оқып жүрген ата қалай жатталғанын білмейтін болу керек. Арнайы жаттамайды. Бір жеті жасқа толар толмастан Мұқағалидың 20-дан астам өлеңдерін білетіндей шамаға жетті. Бәрекелді. Енді Ақгүл, мына марапат, құрмет барлығы өзіңе ғой. Ал онда әңгімелеп айтып бере ғой. Мынау қанша жылдың жемісі, сен үшін ең бағалы, ең қымбат жүлде қайсы? Республикалық деңгейдегі алғашқы марапатым ол Тайжарыс радиофестивалі. Сол байқаудан жеңімпаз атанып, Түркия елінде өткен халықаралық арт олимпия байқауына жолдама алдым. Ол жерде де өзімді жақсы көрсетіп, жеңімпаз атанып келдім. Кейін тағы да Фариза оқуларына қатыстым, Самға жұлдыз халықаралық байқауы, Ақ көгершін байқауына қатыстым. Сол жердің барлығында да қазіргі таңда бас жүлдемен бірінші орын. Орынды ешкімге бермедім дейсің ғой. Бәрекелді, олай болса дәл қазір экраннан Ақгүлдің бір тамаша өнерін қарайықшы, содан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Ана, осы бір ауыз сөзде талай сыр, талай терең мағына жатыр. Ананың балаға деген шексіз махаббаты, адамдарға мейірімі, ақ тілегі. Сәби үшін қандай қиындыққа да төтеп беретін төзімділігі. Бәрі бір ауыз сөзге сыйып тұрған. Кеудеңде мені тербеттің, жас шыбық енді көктеді. Мінекей, мен де жеттім, еңбегім бекер кетпеді. Өмірде мынау ең жақын аяулым сенсің, анашым. Болмаса мейлі зордаңқын, мен үшін бірақ анасым. Адал бол деуші ең жұлдызым, сақтауды сөзім жадымда. Игі еңбектігі осау деп, көргендер жеміс ағашын. Қартаймай мәңгі жасай бер, мәңгілік күндей анашым. Ақгүл, сен жай ғана оқып қоймайсың, сен кәдімгі дайын, үлкен жоғарғы оқуын бітірген, осы бір мәнерлеп оқу, сен дайын актрисасың. Жалпы осы бұл да бір табиғаттан өзіңнің арғы жағындағы бар дүниеме, әлде оны үйрендің бе? Көркем оқуға әсерлеп жеткізуге. Негізі жалпы айтады ғой, адамда 1% ғана талант қалған, 99% еңбектейді ғой. Дұрыс. Сондықтан менің 1%-дық талантым да бар, және 99% еңбек етем. Тек қана мен емес, менің жанында жүретін үнемі менің жеке бас продюсерім анам. Сонымен қатар театрда өзімді қалай ұстауым керекпін сахнада, сахна тіліне бәріне үйреткен менің жетекшім, ұстазым актер Бейбіт Құсанбаев Азатбекұлы. Ол кісіге де алғысым шексіз. Актрисалық өнерден басқа қандай бойыңда қабілетің бар? Не нәрсеге қызығасың? Спорттық балдық бимен айналысамын. Інім екеуміз жұлдызды жұппыз деп айтсам да болады. Ол тайкондодан әлем чемпионы, ал екеуміз спорттық балдық биден Мәскеу қаласында өткен Еуропаның вице-чемпиондарымыз. Ой, бәрекелді, қошемет көрсетіп отырайық. Ақгүл, жалпы сенің құрдас замандастарың, олар мүлдем мына заманда басқа нәрсеге әуес. Оларды көбіне басқа дүние қызықтырады, оны өзіңді білесің, ә? Соларға қандай кеңес білдіресің, жалпы осы бағдарламаны тамашалап отырған өз замандас құрбыларыңа қандай тілегің бар? Менің ойымша ең алдымен өзінің бойындағы талантты байқауы қажет, яғни қолынан көбірек не келеді, соны байқап әрі қарай жетілдірсе, менің ойымша әр баланың қолынан көп нәрсе келеді, жеңімпаз атана алады, чемпион бола алады. Тек қана арманын мақсатына айналдырып, сол мақсатқа тіке жүре берсе болғаны. Бәрекелді. Талабыңа нұр жаусын, жаратқан қолдасын. Енді бүгінгі бағдарламамызды түйіндесек, жалпы бізді тамашалап көріп отырған жас аналарға, осындай талантты ұл қыздарды тәрбиелеп отырған ана ретінде қандай кеңес бересіз? Жас аналар, мен ойлаймын, кете көремін де, менің енді өзім жасым Ақгүлдің өзін дүниеге алып келгенде мен 40 жаста екем. Онан кейін інісі ерді соңына. Біз
үш қыздан кейін көрген бір атқамінеріміз бар. Үлкендер қазір маған айтады. Екі қызын отбасын құрған өз отбасы бар, қазір сондай жаста. Олар айтады маған, мама, сен бізбенен қазір ақкүлмен, қанатпен қалай айналыссаң, сол кезде бізбен сол айналысқанда, мүмкін басқаша болар меді деп. Бірдіңіз бе, мен қазір жастарға қарайым. Меніңше жас аналар қазір балаларын үйірмелерге беруге, қабілетін ашуға, баланы бір іспенен шұғылдануға мүмкіндік жасауға тырысатын сияқты. Өткен себебі, қай жерге барсақ та, оқушылар сарайы болсын, басқа өнер студиялары болсын, орталықтар болсын, мен үнемі баласын жетектеп жүрген жас аналарды көріп қуанамын. Өткен себебі, ол қалалық жағдайда. Да, қалалық жағдайда. Ал бізді тамашылап отқан Шалғайдағы ауыл аймақтағы тұрып жатқан жас аналар үйдегі жағдайда қалай бала тәрбиесіне не нәрсеге көбірек мән беріп, қалай талаптарын ашу керек? Балаға көңіл бөлу керек. Баланың әр сөзіне құлақ асу керек. Әр баланың жасаған қылығына соның мән беріп қарау керек екен. Менің де өзім қазір осы ақыл өсіп отырмын деген менде, ол кезде менде сол жіберген мүмкін кемшіліктерім бар шығар деп ойлаймын. Сондықтан баланың тек қабілетін ашып, баламенен көбірек сырласып, досы ретінде қарау керек сияқты. Дұрыс айтасыз. Біз де үнемі осы ойды алға тартамыз. Көрермендерге жиі айтамыз. Баланы ести білу керек, баланың жүрек жан дүниесіне үңіле білу керек дегенді. Рахмет. Алар асуларыңыз жетер, жетістіктеріңіз алда деп ойлаймыз. Тілектеспіз. Қазақта осындай бір тамаша ақ гүлдей талантты, ерекше әдемі, жан жақты талантты баланың өсіп келе жатқанын көріп қуанып отырмыз. Тіл көзден аман болсын. Болашағы жарқын болсын. Құрметті көрермен, ана мен бала жобасына қатысты ұсыныс пікірлеріңізді экранда көрсетілген әлеуметтік желі парақшалары немесе байланыс нөмірлер арқылы жолдауларыңызға болады. Талапты ұл қыздары мен құнды кеңестері бар кейіпкерлер үшін де есігіміз әрдайым ашық. Бүгінгі бағдарламаны Мағжан Жұмабаевтың мына бір нақыл сөзімен аяқтағым келіп отыр. Бала тар ойлы, ақымақ болса, бала кінәлі емес, тәрбиеші кінәлі. Бала сұлулықтан ләззат ала білмейтін мылқау жанды болса, айыпты емес, тәрбиеші жазалы. Бала істеген жауыздықтың жазасын тәрбиеші көтерсін. Осыны үнемі естен шығармайық. Аналар аман, балалар бақытты болсын.